елімізде отбасы күніне орай үш шаралар апталығы басталды мәдениет және ақпарат вице министрі бұл мерекені атап өтудің тұжырымдамасын ұсынды әр күн жекелеген тақырыптарға арналады оның ішінде ата ана жауапкершілігі ұрпақ денсаулығы мен тәрбиесі ұлттық салт дәстүр мен ұтандық туризм насихатталады мұндай мазмұнды шаралар арқылы отбасы институтын дамыту көзделіп отыр айта кетейік қыркүйек айының екінші жексенбісі елімізде отбасы күні қазақстанда қазір 5 жарым миллионнан астам отбасы бар соңғы 5 жыл ішінде ажырасу дерегі 48 пайызға азайған. Бүгінгі күні отбасын жоспарлау, 4-ші күркейік саналы түрде ата-ана болу, 5-ші күркейік дені сау ұрпақ, 6-ші күркейік мұқты отбасы мұқты мемлекетін кепілі, 7-ші күркейік отбасылық әл ауақат, және 8-ші күркейік отбасылық демалыс бақытты болашаққа инвестиция. Ағымдағы жылдан алтыншы қыркүйегінде астана қаласында мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпаздарының қатысуымен отбасы отанымыздың асыл діңгегі телемарафоны өткізіледі